Павлодарда тіл волонтеры орталығы ашылды. Мемлекеттік тілді үйретуге арналған тың жобаның авторы Шолпан Кинжикова. Олағатты ұстаз тегін курстар өткізумен қатар, қазақы салт-дәстүр әдеті құрып, жоралғыларды да үйретеді. Ең басы орталыққа келушілердің қатары күн санап арта түскен. Меншікті тілшіміз Болат Аманбаев тарқатады. Бастапқыда 5-6 адам еді, қазір аудиторияға сыймайды. Тіпті волонтерларды шоусыммен дайындап жатыр. Мемлекеттік тілді насихаттап, қолданыс аясын кеңейтуге зейнеткерлер, түрлі сала қызметкерлері, студенттер бір кісідей жұмылған. Ұлттық тіл волонтерлардың ашылуына мен өте ризамын. Себебі бұл қазақ халқының тілін дамытуға көмектеседі. Және де осы қазір стереотип бар ғой, Павлодар қаласында жастардың көбісі орысша сөйлейді деп. Соны кішкене қазақшаға үйретуге қатысамыз. Тіл волонтерлары тек аудиторияда ғана емес, қоғамдық көлік, сауда орындары мен ойын-сауық орталықтарында да қызу іске кіріскен. Белсенділер арнайы бейнероликтер көрсетеді. Мемлекеттік тілді насихаттайтын оқу әдістемелік құралдарын тегін таратады. Волонтерлердің өздерін дайындайық. Яғни ертең солар сосын өз жерде, мысалы ауданда болсын, әр мекемеде өздері сабақ жүргізеді. Негізгі мақсат қазақ тілін үйрету, жетік сөйлету. Мемлекеттік тілді жетік меңгеруге ниетті өзге ұлт өкілдері де баршылық. Анастасия Павлова бастауыш сынып мұғалімі, жас маман мектеппен қатар тіл волонтері орталығындағы дәрісті де қатар алып жүр. Сауаттылықты арттырып, ауызекі сөйлеу шеберлігін жақсартатын тегін курсты құр жіберуге болмайды дейді. Мен ағылшын және орыс тілінде сабақ береміз. Мен енді қазақ тілінде сабақ берлеге келеді. Себебі оқушылар қазақ тілін біреу керек. Шолпан Кенжикова тіл маманы болғандықтан оқу әдістемелік құралдарын қажетті оқулықтарды өзі дайындаған. Ал зағип жандарға Брайль жүйесімен жазылған арнайы кітапша бар. Сондықтан мүмкіндігі шектеулі жандарды волонтер ретінде қазақ тілінің аясын кеңейтуге өз үлестерін қоса алады. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.